Баста ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Армысыздар. Елде ер азаматтарға қарағанда әйел судьялардың саны 172 адамға көп. Олардың орташа жасы 46 жас, ал еңбек өтілі 13 жыл екен. Бұл жөнінде бүгін президент қабылдауында болған жоғарғы сот кеңесінің төрағасы Денис Шиб айтты. Кездесу барысында мемлекет басшысына былтыр атқарылған жұмыстардың барысын баяндады. Атап айтқанда, судья болуға үміткерлерді дайындау, біліктілігін көтеру, олардың шекті жасын ұзарту, өкілеттіліктерін уақытша тоқтату немесе мүлде тоқтату мәселелерін аталған органның құзыретіне беру бойынша жұмыстар жасалыпты. Айта кету керек, былтыр судья лауазымына алғаш рет ұсынылған азаматтардың саны сот жүйесінен кеткендерге қарағанда 32 адамға артық болды. Іріктеу барысында ашықтық пен жариялықты қамтамасыз ету үшін конкурс рәсімдерін онлайн трансляция жасау және оның қорытындысы туралы егжей-тегжейлі түсініктеме беру тәжірибесі алғаш рет енгізілді. Кездесу соңында Қасым-Жомарт Тоқаев судьялардың тәуелсіздігін күшейтуге және оларды сапалы түрде іріктеуге бағытталған реформаларды тиімді жүзеге асыру жұмыстарын жалғастыруды тапсырды. Жоғарғы аудиторлық палата 19,5 триллион теңгеге жуық бюджет қаржысы бойынша 208 нысанға 20 аудиторлық тексеріс жүргізді. Бүгін мемлекет басшысы жоғарғы аудиторлық палата төрағасы Наталья Годунованы қабылдап, былтыр атқарылған жұмыс жайлы есепті тыңдады. Сонымен қатар президентке өткен жылдың 4-ші 90-да аяқталған жекелеген аудиторлық тексерудің де қорытындысы жөнінде мәлімдеме берілді. Кездесу соңында Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекет ресурстарының жұмсалу тиімділігін одан әрі арттыруға, сонымен жоғарғы аудиторлық палатының жаңа өкілеттіліктерін іске асыруға қатысты бірқатар нақты тапсырма берді. Креативті индустрияның экономикалық мүмкіндігімен келешегі зор. Өзге эпик креатив қабына барған сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев осылай деді. Онда жоғарғы палата спикері Елана көрмесінің жұмысы және команданың бірқатар арт перформансымен қатысты. Ұлтты құндылықтарды дәріптеуді мақсат тұтқан хаб қызметі бұдан былайда өнер саласындағы таланттарды қолдайды. Айта кету керек, президент тапсырмасымен елімізде осы саланы дамыту бағытында ауқымды шаралар іске асырылып жатыр. Қазірде креатив сектордың ел экономикасындағы үлесі 1%-дан аспайды. Осы көрсеткішті жақсарту үшін алдағы уақытта аталған индустрияны дамыту жолында жан жақты әрі заңнамалық бағытта да бірлескен әрі жүйелі жұмыс қажет. Біз енді қазіргі заман талаптарына сай дамимыз десек, бізге өнерімізді де заманауи тілде сөйлетуіміз керек. Бұл бір жағынан біздің экономикамызға мәдениетіміздің тарапынан қосылған үлес, екінші жағынан және ең маңыздысы осындай қазақтың өнерін заманауи формада дамыту, бұл біздің ұлттық бірегейлігімізді ары қарай қалыптастырады. Қазақ мәдениетінің бүкіл әлем мәдениетіндегі орнын алуға өзінің үлесін қосады. Осындай креативті индустрияның саласында жүрген компанияларға, жобаларға салық төмендетілгенін білесіздер. Біз осы индустрияны қолдайтын үлкен заң жобасын дайындап отырмыз. Жасанды интеллекттің ауқымы артып, күнделікті өмірдің бір бөлігіне айналды. Бүгінгі таңда оның элементтері өндірісте қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етуде, денсаулық сақтау және мемлекеттік қызмет көрсетуде қолданылып отыр. Бұл туралы Евразиялық экономикалық одақ елдерінің үкімет басшыларының қатысуымен өткен Digital Алматы форумының пленарлық мәжілісінде еліміздің премьер-министрі Әлихан Смайылов айтты. Қазақстандағы жасанды интеллект табысты енгізілген саланың бірі Серебра медициналық платформа. Ол цифрлық технологиялардың көмегімен инсультті жылдам анықтай алады. Бұл платформа енді Өзбекстанда енгізілген. Жасанды интеллекттің тағы бір бағыты қазба байлықтарды анықтау, өнімділікті арттыру. Осы орайда қажетті инфрақұрылымды дамыту қажеттілігі айтылды. Digital Алматы форумы Евразиялық экономикалық одақтың цифрлық күн тәртібін талқылау үшін маңызды технологиялық алаң екенін атап өтті. Біз жасанды интеллекті бірлесе дамытуға дайынбыз. Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне ортақ цифрлық инфрақұрылым жасау және жасанды интеллект саласындағы тәжірибемізбен бөлісеміз. Осы арқылы кәсіпкерлер мен зерттеушілер сынды көптеген салаға лайықты жағдай жасауға болады. Ортақ цифрлық инфрақұрылым арқылы жасанды интеллект саласы жылдам дами түседі.
Қазақстан мен Өзбекстан ауыл шаруашылығы саласында ынтымақтастық аясын кеңейте түспек. Өзбек инвесторлары қазақ жерінде жеміс-жидек өңдеу зауыттарын салуды көздеп отыр. Ал Қазақстан көрші елдің аумағында бидай өңдеу кәсіпорнын тұрғызып, он экспортын еселеуді жоспарлап отыр. Евразиялық үкімет аралық кеңес отырысы қарсаңында бүгін қос елдің премьер-министрлері кездесіп келіссөз жүргізді. Тараптарды сондай-ақ цифрлық трансформация, су шаруашылығы саласындағы кең ауқымды мәселелерді де талқылады. 2022 жылдың соңында Қазақстан мен Өзбекстан президенттері Ташкентте кездесті. Жиында екі ел арасындағы бірлескен жобаларды дамытудың жол картасы қабылданды. Бүгін қос елдің премьер-министрлері әріптестік бағытын тағы бір пысықтап, бірлескен жұмыстардың тізбегін нақтылады. Дәл қазір осы залда Қазақстан мен Өзбекстан елдерінің үкімет басшылары шағын құрамда кездесу өткізуде. Атап өтерлігі, қос елдің премьер-министрлері Еуразиялық үкіметаралық кеңестің аясында ғана емес, Алматыда өтіп жатқан цифрлық форумның шеңберінде жүздесіп отыр. Бұл дегеніміз қос елдің цифрландыру саласындағы ынтымақтастығы да бұл жиында сөз етілмек. Жалпы Өзбекстан Қазақстанның сыртқы сауда саласындағы басты стратегиялық серіктесі, алдағы мақсат пен меже тек осы көрсеткішті еселей түсу. Өзбекстан Қазақстанның ең ірі сауда әріптестерінің бірі. Былтыр 11 айда өзара сауда 4 миллиард доллардан асты. Біздің алдымызда тауар айналымын 10 миллиард долларға дейін жеткізу міндеті тұр. Сондықтан екі елдің үкіметтері сауда экономикалық байланыстарды кеңейту бойынша жүйелі шаралар қабылдауымыз керек. Жиында екі елдің үкімет басшылары сауда-экономикалық байланыстарды кеңейту бойынша кешенді шаралар қабылдау қажеттілігіне тоқталды. Жиында сондай-ақ трансшекаралық суларды тиімді пайдалану, цифрлық салада тәжірибе алмасу мәселелері талқыланды. Еуразиялық үкіметаралық кеңестің отырысы Алматыдағы цифрлық форумның аясында өткізіліп жатыр. Бұл ретте Өзбекстанның цифрландыру саласында Орта Азиядағы көшбасшы елдердің бірі екенін атап өткеніміз жөн. Көршіміз кейінгі жылдары әсіресе ауыл шаруашылығына тың технологияларды молынан енгізуде. Бұл ретте Әбілқайыр Ғалымұлы, қос елдің үкімет басшыларының жаңағына өткен жиынында осы ауыл шаруашылығы саласында қарым-қатынасты нығайту мәселелері сөз етілді. Оның ішінде бидай өндеу мәселесіне тоқталды. Жалпы алдағы уақытта Қазақстан мен Өзбекстан дәл осы ауыл шаруашылығы саласында қарым-қатынастың қай бағытына ден қойған дұрыс? Өзбекстан территориясында бидайды терең өңдеу зауытын салу, майды рафинациялау зауытын салу, Қазақстан тарапы, Өзбекстан тарапы Қазақстанға келіп жеміс-жидекті өңдеу зауыттарын салу, одан кейін 10 мың басқа арналған мал бордақылау алаңын салу сияқты бірнеше жобалар болды. Сол жобалардың аясында қазіргі таңда Қазақстан тарапынан Өзбекстанда жаңағы бидайды терең өңдеу зауытына, майды рафинациялау зауытына инвестор табылып, қазіргі таңда өзбек тарапынан жер бөлінуін күтіп отыр. Сонымен қатар Өзбекстанда жеміс-жидекті Қазақстанда өңдеу мәселесінде Қазақстан тарапынан инвестор табылды. Ол көктал шаруашылық деп аталады. Түркістан облысында 400 гектарға жуық алма бағы бар. Сол алма бақтан шыққан өнімдерді ары қарай шырын шығару, тосап жасау деген сияқты өңдеу мәселелеріне ден қояйын деп отыр. Қазақстан өңіраралық және шекаралық ынтымақтастықты дамытуға баса мән береді. Бұл бағытта өңіраралық ынтымақтастық форумы тиімді алаң болмақ. Биыл аталмыш форум Самарқан қаласында өтеді деп жоспарланған. Қуандықтан Абаз, 24 кейзет, Алматыдан. Электр энергиясының тапшылығы қос бүйірден қысып барады. Қазір дефицитті көрші мемлекеттердің қымбат қуатымен жауып отырмыз. Ашық тариф қауымдастығының сарапшылары осылай деп дабыл қақты. Олардың айтуынша, зейнетақы қорындағы қаржыны энергетика саласына құюға болады. Осылайша электр станцияларын жаңғыртып қана қоймай, тарифті осы күйінде сақтап қаламыз. Ал инвестиция ретінде бөлінген қаржыны ұзақ мерзімде еселеп қайтаруға мүмкіндік бар, дейді сарапшы. Айта кетсек, елдегі электр қуатының тапшылығы шамамен 1,5 мегаватт жетті, тұтыну көлемі де артып барады. 2029 жылға қарай ол 20%-ға көбеюі мүмкін.
Мы предложили концепцию, как это все решать. Мәселенің шешімін жіктеп-жіліктеп сұндық. Қазір ұлттық қорда жиналған қаржы өзге мемлекеттердің бағалы қағаздарымен сақталу тұр. Демек, шетел экономикасына жұмыстеп жатыр. Оны ел экономикасына құйуға болар еді. Одан бөлек, зейнетақы қоры бар. Осы қаржыны инвестиция есебінде салып, саладағы түйткілдерді тарқата аламыз. Оған қоса салымшылардың жинағы да еселеп артар еді. Инвестициялық даулардың 80%-ында мемлекеттік органдардың уәжі терс болып шығады. Бұл туралы инвесторлардың құқығын арттыруға бағытталған форумда айтылды. Жоғарғы сотқа жүгінетіндердің дені мұнай-газ және жер қойнауын пайдалану мәселелер бойынша арыз талап береді екен. Мерей Мұратханқызы тарқатады. Инвестицияның тапшылығы экономиканың тежелуіне алып келеді. Сондықтан инвесторларға қолайлы жағдай жасау маңызды. Бұл тұрғыда Қазақстан посткеңестік кеңістік пен Орталық Азия елдері арасында жетекші мемлекет саналады. Әрі тікелей шетелдік инвестицияларды тарту бойынша әлемнің 50 озық елінің қатарынан көріндік. Ауыз толтырып айтар мысал көп. Даулы мәселелерде жоқ емес. Біз кімді инвестор деп табу мәселесі әрқашан осындай сұрақтар туындатып жатыр. Оның бұл министрліктердің комитеті бар инвестиция тарту туралы. Инвестиция мәселесімен айналысатын акционерлік қоғамдар бар. Бірақ бұлардың барлығы өздері осы шетелдік инвесторлардың тізімін бүгінгі күнге шейін әлі түзбей келеді. Бір қызығы сол мемлекеттік органдардың өзі жоғарғы сотқа шағымдануды әдетке айналдырыпты. Әкімшілік істер жөніндегі сот алқасының төрағасы Аслан Түкеев бұған инвесторлармен өзара іс-қимыл жасаудағы салғырттық себеп дейді. Сондықтан болар даулардың 80%-ында инвесторлардың уәжі дұрыс болып шығады. Претензии у инвесторов к государственным органам заключаются. Инвесторды тарту, жобаларды қолдау бойынша әсіресе министрліктердің немқұрайлылығына уәж көп. Олар жауапкершіліктен қашуға тырысады. Бұл инвесторлар үшін жалпы тәуекелді көріп, қаржылық әлеуетін бағамдауға мүмкіндік бермей тұр. Себебі талаптары көп. Бірақ сот көп жағдайда кәсіпкерлердің уәжі дұрыс екенін біліп жатады. Инвестициялық климаттың түзелуіне инвесторлардың ашықтығы да ықпал етеді. Экономикамыздың өсуіне сүбелі үлес қосып отырған компаниялар кедергілерді айту арқылы кемелденуге мүдделі. Бүгінгі осы форумда көтерілетін мәселелердің бірі бұл әрине прокуратураның арнайы ұсыныстары. Бұл прокуратура конституциялық заңына сәйкес олар ұсыныс бере алады, бірақ ол ұсынысты әкімшілік сот арқылы өкінішке орай біз шағым түсіре алмаймыз. Сондай акт бар. Бұл заңның кем тұсы деп есептейміз. Яғни ол осындай ұсынысы арқылы экологиялық департамент бізге әкімшілік іс қозғайды. Бірақ ол кәсіпкерлік кодекске де кейбір кезде заңдаспайды. Елде инвестиция тарту бойынша штаб құрылды. Кәсіпкерлер мен инвесторларды қолдауға басымдық берілетіні анық. По поручению главы государства прокурорами всех регионов начато. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес барлық өңірлердегі прокурорлар маңызды инвестициялық жобаларды қадағалап отырады. Осылайша туындаған мәселелер дереу шешіледі. Бүгінге дейін жалпы құны 1,5 триллион теңге болатын 89 жоба қаралды. Ведомствоаралық комиссияда мемлекеттік органдардың әрекетін бақылайды. Елде инвестициялық жобаларды жасыл дәліз негізінде қолдау қолға алынбақ. Пилоттық режимде ұлттық сандық инвестициялық платформасын алып жатыр. Алғашқа жарты жылдықта пайдалануға беріледі. Ол арқылы министрліктердің интеграциясын реттеуге болады. Заңға жаңағы инвесторларға байланысты, кәсіпкерлерге байланысты шартты, келісім шартты заңсыз деп табу мәселелері бойынша істерді жалпы азаматтық алқадан әкімшілік алқаға ауыстыру мәселесі сол кезде өйткені әкімшілік алқадағы істерді қарайтын судьялардың бұл инвесторлар мен кәсіпкерлердің мүддесіне 61%-ға дейін шешіп жатыр. Олар оң практика және де олардың жүктемесі жалпы азаматтық алқаға қарағанда аздау. Форумға қатысқандар инвесторлардың құқығы соттар арқылы қорғалып жатқанын мойындады. Енді мемлекеттік органдар мен инвесторлардың тең жауапкершілігін қамтамасыз ету маңызды. Мерей Мұратханқызы, Қанат Махмутов, 24 кезет. Әзірге айтарымыз осы. Қазір күн тәртібі бағдарламасы болады. Оның жүргізушісі Еркін Байғабұлы. Өткізіп алмаңыздар.